Қайырлы күн, бүгінгі жиынға қатысушы құрметті қауым және құрметті тілектес Исабайұлы. Студенттік өзін-өзі басқару ұйымы, бұл деп отырғанымыз студенттік деканат, студенттік кәсіподақ және де студенттік кеңес атты үш үлкен ұжымды біріктіретін үлкен ұйым болып табылады. Яғни қазіргі таңда осы ұйымның бастамасымен студенттердің уақытын тиімді бос уақытын тиімді пайдалану мақсатында көптеген үйірмелер, көптеген іс-шаралар ұйымдастырылуда. Қазіргі таңда университетіміздегі белсенді студенттердің көбісі студенттік өзін-өзі басқару ұйымының мүшесі болып табылады. Және мен студенттік өзін-өзі басқару ұйымының жетекшісі болумен қатар гидротехника, мелиорация және бизнес факультетінің студенттік деканы болып табыламын. Яғни гидротехника, мелиорация және бизнес факультеті осы жылы атауын жаңадан құрған, құрамында 649 студенті бар, үш кафедрамен біріккен үлкен факультет болып табылады. Осы факультет 526 студенті күндізгі оқу бөлімінде оқитын болса, 132 студент сырттай оқу бөлімінде оқиды. Және 272 студент қазіргі таңда грант негізінде оқиды. Бұл факультетте негізінен 7 президенттік стипендия иегері және 1 атаулы стипендия иегерлері оқиды. Факультетіміз негізінен біліммен қатар қоғамдық өмірде де белсенді бола білу деген ұранды ұстана отырып, мақсаты барлығының ұраны, яғни бәріміз біріміз үшін, біріміз бәріміз үшін деген ұранның қазіргі таңда алға бастырып келеді. Және де осы факультеттің, яғни факультетте студенттік өзін-өзі басқару ұйымы өте жақсы деңгейде дамыған. Яғни топ старшылары, курс старшылары және кәсіподақ ұйымдарында студенттер жұмыс жасайды. Қазіргі таңда факультеттің жеткен жетістіктері көп деп айтуымызға болады. Және еліміз үшін осы жыл елеулі жыл болды десек, соның ең алғашқысы Қазақ хандығының 520 жылдығы факультетімізде өзінің жемісті еңбегімен көріне білді. Яғни осы шараға байланысты факультетіміз кеше ғана осы үлкен мерекелік шараны бірінші болып университетте бастады деп айтуымызға болады. Және де біз елбасымыздың салиқалы саясатын ұстана отырып, алдағы таңда өте қарқынды жұмыс жасаймыз. Үнемі бәріміз біріміз үшін, біріміз бәріміз үшін атты ұранды ұстанамыз деп барлықтарыңызға сенім білдіргім келеді. Рахмет.